Қарағандылық шахтер ел кубығының егер атанды. Футболдан Қазақстан кубығының финалдық бәсекесінде Таразбен ойнаған шахтер тағы бір мәрте үздік екендіктерін дәлелдеді. Футболшылар ойынының елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен УЕФА президенті Мишель Платини арнайы тамашалады. Биылғы жыл Қазақстан футболы үшін табысты болды. Мәселен, алматылық Қайрат футзалдан УЕФА чемпион атанды. Сайыс басталмай тұрып, мамандар алған марапаттарын елбасына табыстады. Бүгінгі ойын барысында Қазақстанның танымал командалары жанкүйерлер үмітін ақтауда аянып қалмады. Алғашқы таймда қарсыластарынан саңлау таппаған аяқ допшылар үзілістен кейін ширақ қимылдап, 53 минутта Виктор Кумуков шәкірттері таразы басын өздеріне аударды. Жалғыз голдың авторы Сергей Хижниченко тараздықтар таразы басын теңестіруге қанша тырысып баққанымен, қарағандылықтар алған бетінен таймай, президент қолынан кубок алу мәртебесіне ие болды. Жеңімпаз команда Қазақстан намысын Европа лигасында қорғау құрметіне ие болды.